Көкпекті ауданының Ағой және Қарамойыл ауылдарына су құбыры тартылады. Қазіргі таңда мердігер ұйым анықталған. Құрылыс жұмыстары басталып кетті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Көкпекті ауданының Ағой ауылының тұрғындары ауызсуды ауласындағы су құдығынан алып отыр. Кейбіреуі арнайы су насостарын орнатса, енді біреуі әлде болса қауғаны қолданады. Қария адамдарға су алу үлкен ауыртпашылық салады. Ауылда туып өскен Гүлзат Жеткенова су құбырының тартылуын жергілікті тұрғындардың көптен күткенін жеткізді. Суды әркім өзіміз үйімізде есігіміз алдында колонкамыздан алып отырмыз. Негізі су таза емес, бізде өмір бақи тұзды ғой ауыл болғаннан кейін тұзды су ішіп отырған болатынбыз. Енді міне қуаныштымыз, су тартылып жатыр. Тұзды су ішкендіктен мінекей осы өмірімде жалғыз мен емес, ауылда талай адамдардың өттері жоқ. Өйткені өтке тас толған осы тұздың кесірінен. Жалпы Ағой ауылында 400-ге жуық адам тұрады. Жоспарға сәйкес 68 үйге су құбыры тартылмақ. Оған әзірге бюджеттен 101 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстары ауылдық округ әкімінің бақылауында. Мердігер компаниясы ұтып алды. Қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жұмысты күнде кеп қадағалаймыз. Су тарту жұмыстары 10 күн бұрын басталған. Қазіргі таңда 1,5 шақырым құбыр тартылды. Құрылыс жұмыстарына 20 техника мен 30 адам жұмылдырылған. Мердігер ұйым су құбырын әр үйдің қақпасына дейін жеткізіп беруге міндетті. Қазір бізде барлығы параллельно жүріп жатыр жалпы. Қазып жатырмыз, астын дайындап, трамбовкасын жасап, трубаны салып жатырмыз, артынан көміп отырмыз. Колодестарды қойып жатырмыз қолымыз сразу. Ендігі жұмыс ауыл, бүкіл ауылдың ішін қазып шығып, трубасын жүргізіп шығу, ауылдың ішін барлығын грейдеровать етіп, тегістеп, погрузчикпен тегістеп, грунт салатын жерге грунтын салып, шұңқыр жерлерді бәрін тегістеп кетеміз. Жалпы су құбырын тарту жұмыстарына бюджеттен 500 миллион теңгеден аса қаражат қарастырылған. Құрылыс жұмыстарының аяқталуы да тиісті қаражаттың уақытылы бөлінуіне байланысты. Жұмыс жоспарлы іске асса, алдағы уақытта Көкпекті ауданының Ағой және Қарамойыл ауылдары тұрғындары көптен күткен таза ауыз суына қол жеткізеді. Ерасыл Кенжебеков, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.